алматыда 150-200 адамның басын қосып той өткізу елар емес соңғы төрт күн ішінде 36 тәртіп бұзушы анықталды мегаполистің мониторингтік топтары демалыс күндері күшейтілген режимде жұмыс істеді сондай ақ топ мүшелері түн ішінде компьютерлік клубта отырған қырыққа жуық адамды анықтап карантин талабын бұзғандарды тіркеді қала билігі шектеу шараларын қатаң сақтауға вирус қаупін азайту мақсатында салтанатты шараларға адам көп жиналатын жерден аулақ болуға шақырып отыр